Жастар керуені хан ордасында болып, музей кешенін аралады. Республикалық деңгейдегі ауқымды жобаның мақсаты жастарға еліміздің тарихи жерлерін, сұлу табиғатын көрсету. Сондықтан жастар тағылымды саяхат барысында Тұңғыштар мекенінің тарихымен тереңінен танысты. Бөкей ордасына ат басын тіреген керуен құрамында барлығы 100 жас бар. Оларды құшақ жая қарсы алған аудандық құрбылары хан ордасы ауылының көрнекі жерлерімен таныстырды. Мұнда жәңгір кезеңінен сыр шертетін хан сарайы, мешіт және алғашқы дәрігерлік бекеттің ғимараты осы күнге дейін сақталған. Ал Бөкей ордасы тарихи музейлік кешенінде сол заманнан сыр шертетін жүздеген жәдігері бар. Ішін аралап тарихқа қаныққан жастар мұражайдан мол әсер алып шықты. Проделывали такой долгий, но хороший, веселый путь. Біз хан ордасына жеткенше ұзақ жол жүрдік, бірақ мұндағы әсем табиғатты көру, тарихи нысандар, жәдігерлермен танысу шаршағанымызды ұмыттырды. Өте керемет, осындай жоба әзірлеген адамдарға алғысымыз шексіз. Жобаға негізден 16 мен 24 жас аралығындағы білімді, білікті, белсенді жастар алынған. Басты мақсат жастарды әр өңірдің көрнекі жерлерімен, тарихи орындармен таныстыру, ішкі туризмнің дамуына дем беру. Біз Астана қаласына 700-ге жуық жастарды жинап, оларды 7 бағытқа бөліп, қазіргі таңда Батыс Қазақстан бағытындағы 100 қатысушыны Бөкей ордасына алып келіп отырмыз. Негізгі жобаның мақсаты Қазақстанның туристік жерлерін аралау, олармен таныстыру және осыны туристік жерлеріміздің бар екенін көпшілікке көрсету болып табылады. Демалыс аймақтарында болдық. Негізгі әр өңірдегі жоба 4 күн шамасына созылады. Жастар керуені облысымыздың тағы бірнеше ауданын араламақ. Оның барысында түсірілген бейнебаяндар мен суреттер әлеуметтік желіде жарияланатын болады. Рауан Дәлей, Ернар Шакенов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.